Сәлем, достар! Сәлем, біздің сүйікті көрермендеріміз! Шешуші мәреге де келіп жеттік! Иә, мәреге жеткенімізге бір жағынан қуанып тұрмыз. Бір жағы өздерімен қоштасқымыз келмей, мұңайып та тұрмыз. Иә, оның рас салған. Мен балаларға әбден бауыр басып қалдым. Мұңайып тұрғаным қимай тұрмын. Нұрдәулет, көңіліңді түсірме. Біз бүгін балаларға қолдау көрсетіп, жігер беріп, қайраттандыруымыз керек. Иә, дұрыс айтасың. Ендеше шытырман сайысында қатарынан оза шапқан ең жүйрік, ең батыр қатысушыларымызды ортаға шақырамыз. Қарсы алыңыздар, жігерлі де қайсар Аян! Сәлем, достар, менің атым Аян, 10 жасамын, Астана қаласынан келдім. Финалда бар күшімді салып, жеңіске ұмтыламын. Батыл да ер жүрек, Нұркен! Сәлем, достар, менің аты жөнім Мәдікен Нұркен. Жасым 11-де, Қарағанды қаласынан келдім. Осыған дейінгі қарсыластарым мықты болды. Финалға дейін жеткеніме қуаныштымын. Шытырманға қатысқан қаншама жігіттерді басып озып. Қыз да болса жігітке сай өнер көрсетіп финалға жолдама алған. Үшінші сайыскеріміз Нүрия. Сәлем, достар, менің атым Нүрия. Жасым 11-де, Астана қаласынан келдім. Финалға жеткеніме өте қуаныштымын. Ақтық сында жеңімпаз болу үшін барымды саламын. Мәреге жету оңайға соқпаған рас. Оған өздеріңде куә болдыңдар. Енді жеңімпазды анықтау ғана қалды. Финалға жетудің өзі де жеңіс емес пе? Әрине, дұрыс айтасың, Нұрдәулет. Ең бірінші назарымызды сайыскерлерімізге қолдау көрсетіп отырған жанкүйерлер бөлмесіндегі Марғұланға аударайық. Сәлем, шытырманның ең сүйікті көрермендері. Жартылай финалды артқа қалдырып, ақтық сынға жеткен қатысушыларымыз үшін біздің жанкүйерлер қобалжу үстінде. Бірінші, екінші, үшінші айналымды артқа қалдырып, ақтық сынға жеттіңіздер. Жалпы, көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күйіміз өте тамаша. Нұркеннің көрсететін нәтижелері көңілімнен шығып жатыр. Нұркен, біз саған сенеміз. Нұркен, саған үлкен сеніммен қараймыз. 126 ойыншыдан іріктеліп шығып, ақтық сынға жеттіңіздер. Жалпы ақтық сынға жеткен ойыншылардың барлығы ең мықтылар. Қорқыныш жоқ па? Ешқандай қорқыныш жоқ, біз Аянға сенім артамыз. Аян, тек қана алға! Енді сөз тізгінің Талғар мен Нұрдәулетке беремін. Бәрекелді, достар, ендеше сайысымызды бастаймыз. Сайыскерлер сайыста сынар бағын. Көрермен, қошеметпен қабыл алғын. Ал ендеше алға. Шытырманның қызығынан қалма! Бірінші кезең лабиринттен жол табу. Бұл кезеңде ойыншы сегвейге мініп, белгіленген бағыт бойынша жүріп отырып, лабиринттен жол тауып шығуы тиіс. Қолына арбалет алып, нысананы көздейді. Аян, шытырманның соңғы ойынында соңғы рет жол тауып шығуың керек. Қолдаушыларың кім? Әпкем мен анам. Ендеше оларға үлкен сәлем жолдап қой. Сәлем, сәлем. Саған сәттілік серік болсын. Нағыз мықтыны анықтайтын негізгі бөлім шытырман бағдарламасының алғашқы кезеңі басталды. Лабиринт бөлмесінде жол тауып мәреге жету үшін Аян өте жылдам өнер көрсетті. Ал енді белгіленген межеден тұрып, нысананы дәл көздеу керек. Саған сенем, сен мықтысың, аспа, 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 аспа. Олай болса шүрппені басқан сәтте ұшқан жебе 60 пайын олжалады. 60 ұпай, жәрі келді. Ендіше жеңісті қолдан берме. Шытырманның шым-шытырық жолдарынан жол тауып, нысанаға садақты дәл тигізуің керек. Қолдаушыларың кім? Ана мен бауырым. Ендіше сәлеміңді жолдап қой. Сәлем! Ал Нұркен, алға ұмтыл. Кезек Нұркенге келді. Жарыс жолында жеңімпаз атану үшін жылдам өнер көрсету керек. Жарайсың, жарайсың. Тамаша, бастамасы керемет. Сегвеймен жылдам сырғанап мәреге жеткен. Нұркен енді нысананы дәл көздеу керек. Ұшқан жебе қиыс кетті. Өкінішке орай, нысанаға дәл келмей қалды. Бірақ бәрі алда, Нұркен. Нұрия, жанашырларың кім? Тәтем. Ендеше тәтеңе сәлем жолдап қой.
Сәлем! Нұрия дайын болса, іске сәт. Жартылай кезеңде өте жақсы нәтижеге қол жеткізген Нұрия лабиринт бөлмесінің табалдырығын аттаған сәтте оңға бұрылды, ал ол бағыт мәреге апармасы анық болатын. Міне, Сигвеймен өте жылдам сырғанап мәреге жетті. Тамаша нәтиже. Қане, тез. Бірақ, оқтап, жақсы оқтап алды. Сананы қарауылға алды, шүріппені басқан сәтте 20 пайын олжалады. 20 пай. Жарайсың, жегісті қолдан бермен, Нұрия. Екінші кезең теңге әлу. Ойыншы арқанға байланған қозғалмалы атқа мінген соң еңкейіп жерде жатқан теңгелерді іліп алуы тиіс. Іліп алған теңгелерді шеңберге дәлдеп салулары керек. Ұлттық ойынымыз теңгелу. Ақтықсында өзгерген ереже. 4 теңгелер салынған қалташа және де сақина. Оның бәрі алысырақ орналасқан. Алғашқы сайыскеріміз Аян. Аянға сәттілік тілейміз. Тақымың мықты болсын. Кеттік. Теңге әлу кезеңі күрделене түскен. Ал бұл жарыс жолында Аян өте жақсы өнер көрсететінін жақсы білеміз. Ол міне дәл осылай қос-қостап алғашқы айналымдарда теңгені іліп түскен болатын. Олай болса, бұл жарыс жолында да тамаша ойын өрнегімен көзге түсетіні сөзсіз. Тамаша! Жарайсың, Аян, Бүгін үш көрек қатты лақтыр жүрт, Аян. Арғымақ та өте қатты теребеліп тұрғанын ескерсек, шеңбер қазандыққа лақтыру барысында мұқият болу керек. Міне, бәрекелді, енді қалған екі қоржында әліп түсуге барынша талпынатын болады. Бәрекелді, соңғы қоржын қалған сияқты. Олай болса, ол созған сәтте оны да олжалады. Міне, өзінің нағыз шабандоз екенін дәлелдеді. Бәрекелді. Нағыз жеңімпаз! Теңгелерді ілетін келесі сайыскеріміз Нұркен. Нұркен, сәттілік. Нұркеннің арғымағы шаба жөнелді. Енді осы тұлпардың үстінде отырып теңгелерді әліп түсу керек. Алғашқы қоржында шеңбер қазандыққа дәл тастады. Олай болса, қанжығаны тағы бір теңге толы қоржынмен майлауға болады. Және сол қанаттағы теңгелердің барлығын ілді. Енді жанкерлер тарапына ауысамыз. Нұркен чемпион! Нұркен чемпион! Нұркен чемпион! Әрбір табысты сәтке жалынды дауыспен қолдау білдіріп отырған жанкерлер шытырманның қатысушыларын жеңіске жетелейтіні сөзсіз. Енді екі қоржынды іліп түсіп, оны шеңбер қазандыққа дәл тастаса, бұл кезеңді аяқтауға болады. Уақыт нәтижесі жаман емес. Соңғы қоржын қалды және бұл теңгені де діттеген аймаққа дәл түсірді. Бәрекелді. Нұрияға бәріміз қолдау көрсетіп отырайық. Нұрия дайын, ендеше алға. Жарыс жолында жеңімпаз атану үшін әрине алғашқы кезеңнен көш бастау керек. Міне, Нұрия қос бірдей теңге толы қоржында қатар олжалағысы келген. Алайда екінші мүмкіндікте іліп түсті және өзінің нағыз шабандоз екенін дәлелдеді. Нұрия шабандоз! Сәресің, Нұрия, енді асық бар. Жанкерлер үмітін ақтау үшін тағы бір теңге толы қоржында жылдам олжалаған Нұрия бұл кезеңді санаулы сәттің ішінде аяқтайтыны сөзсіз. Енді сол қанаттағы осы соңғы қоржында іліп түсу керек. Қане, тағы бір екінші мүмкіндікте мүлт кетпейтін сәт. Жарайсың. Керемет нәтиже. Екі кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Нұрияда 55 секунд, Аянда 1 минут 8 секунд, Нұркенде 1 минут 16 секунд. Үшінші кезең лазер бөлмесі. Бұл бөлмеде лазер сәулелері әлде қайда күрделеніп құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей бөлменің соңына дейін жетуі керек. Лазер сәулесі кедергісі. Лазер бөлмесі қиындай түскен.
ақтық сында сайыскерлерімізге сәттілік тілейік. Аян дайын болсаң, бастай ғой. Лазерлі бөлмедегі сынақ әрине күрделене түсті. Олай болса, бұл өрмекшінің торындай құрылған сәулелерден өту үшін жылдам, әрі мұқият болу керек. Мәне, кезекті лазер сәулелерінен өту барысында тапқырлық танытқан Аян. Осы сәулелер ең көп шоғырланған орта тұсқа келіп жетті. Және соңғы сәулелерден де сытылып өтті. Бәрекелді уақыт нәтижесі де тамаша. Тамаша! Жарайсың, Аян. Нұркен, елге шәрі сақ бол. Нұркен, қандай айла тәсіл қолданар екен? Ол лазерлі бөлменің алғашқы сәулесінен аттап өтті. Енді өрмекшінің торындай құрылған бұл сәулелердің барлығын бағындыру үшін мұқият болу керек. Мәне, ту сыртындағы бір лазер сәулесін аңғармай қалды. Сондықтан айып ұпайы белгіленетін анық. Ал лазер сәулелерінің ең көп шоғырланған тұсы ол осы орта тұс. Олай болса мұқият болу керек. Яғни лазер сәулелерінен асқан ептілікпен түрлі тәсіл қолданып өткен Нұркен бұл кезеңді бағындырды. Жарайсың. Жарайсың. Керемет. Әне алген. Нұрия лазер сәулесінен өтуге дайын. Өзіңе деген сенімділігің сені алға жетелесін. Дайын болсаң, алға! Алғашқы екі кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша көш бастаған Нұрия тұғыр биігіндегі орнын сақтап қалу үшін жылдам өнер көрсету керек, және мұқият болу керек. Лазерлі бөлмедегі сәулелердің геометриялық түсу нүктесін жақсылап бақылаған Нұрия бірде бір лазер сәулесіне тиместен бұл кезеңді бағындыруға жақын. Уақыт нәтижесі де жаман емес. Бұл үлкен қателік емес, ол олқылықтың орнын толтыруға болады. Олай болса, жылдамдықты арттыру керек. Жарайсың. Мәне, арнайы жасақтың сарбазындай берілген тапсырманы тыңғылықты өте мұқият орындап жатқан Нұрия бұл кезеңді бағындырды. Бәрекелді. Төртінші кезең жартас. Бұл кедергінің бағыты қиындай түсті. Қатысушы жоғары қарай тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсетуі тиіс. Аян, ойынға дайын, сақтық шаралары жасалып болды. Аян, барынша жылдам бол, епті бол. Кеттік. Жартас биігінің өрмелеу бағыты тіпті күрделене түскен. Олай болса, шытырманның ең үздік қатысушылары жарыс жолында жеңімпаз атану үшін осы бағытта өрмелеу керек, және бұл кезеңді бағындыру керек. Мәне, биіктік алыстан қарасаң аласа болып көрінуі мүмкін. Алайда оған шыққан сәтте тау шыңы қол жеткізбес, шыңға айналары сөзсіз. Егер қолы тайып кетер болса, онда жартас биігін басынан бастап бағындыруға тура келеді. Сондықтан қателікке бой алдырмай, бұл биікті бағындыру үшін дұрыс бағытта өрмелеп келе жатқан Аян санаулы сәттерден кейін төрешілер тұрған аймаққа жететін болады. Бәрекелді, бір құлаш қашықтық қалды, оны да бағындырды. Керемет нәтиже. Бәрекелді! Жартасты бағындыратын келесі сайыскеріміз Нұркен. Нұркен, бұл ақтық мәре, сондықтан да барыңды сал. Алға! Ал енді жарыс жолында жартас биігін бағындырып, өзге де кезеңдерде үздік атанып, тұғыр биігіне шығу үшін ең басты бәйгені ол жалау үшін жылдам өрмелеу керек. Міне, енді жалауға қол жеткізу үшін сол қанаттағы тұтқалардан мықтап ұстап, діттеген жерге қол жеткізу керек.
Бәрекелді, санаулы қашықтық қалды. Олай болса, жалауды алып төрешілер тұрған аймаққа қарай жылдам өрмелеу керек. Бәрекелді, ал енді мұқият болу қажет. Діттеген жерге жету де алыс емес. Сондықтан жеңіске деген жігерді жоғалтпай, жартас биігін бағындыруға жақындап келе жатқан Нұркен келесі кезеңге жолдама алуға жақын. Бәрекелді! Тамаша! Жартасты бағындырдың! Нұрия дайын, ендіше кет! Нұрия да қатарластарынан қалмай жартас биігіне жылдам өрмелей шықты. Және ол бұл тұтқалардан алма кезек ұстап, альпинистер тәрізді мақты тәсіл қолданып, жарыста жеңімпаз атану үшін кезіккен кедергілердің барлығын бағындыратын болады. Небәрі 20 секундтың ішінде жалауға жақындаған Нұрия бұл кезеңнің жарты бөлігін бағындырды. Енді жарты жолды өрмелеп өту үшін биіктен төменге құлдилап, кейін қайта төрешілер тұрған аймаққа қарай өрмелейтін болады. Осы тұста жартас биігіне апаратын жол да алыс емес. Уақыт нәтижесі жақсы. Міне, жалауды алып жартас биігіне жетті деп айтуға толық негіз бар. Бәрекелді! Тамаша! 5-ші кезең аспалы көпір. Бұл сынақта ойыншы дене тепе-теңдігін сақтап, көпірдің екінші жағына жетуі тиіс. Егер қатысушы құлап қалса, оған тағы бір мүмкіндік беріледі, бірақ уақыт көрсеткішіне 10 секунд қосылады. Ал дайын болсаң, бастай ғой. Бірінші саған жұмбақ жасайын. Қалпағы ақ қарасаң, дәрігер емес бірақ ол. Дәм мәзірін қаласаң, алға ұсынып, Крадол, дайын болсаң, кеттік! Бұл жұмбақтың жауабын жанкерлер мен көрермендер таққан болар. Жауабы аспас. Олай болса, бұл сөзді аспалы көпірдегі әріптерден құрастыру керек, және мұқият болу керек. Өкінішке олай, көпірден қалқпалдың аяң қане уақытынды жіберіп алма. Аспалы көпірдің тербеліп тұрғанын ескерсек, мұқият болу керек. Аспас сөзін құрастыруға жақын. Соңғы әріптер қалған сияқты. Аян енді соларда жинаса, бұл кезеңді бағындыратын болады. Бәрекелді! Бұл кезеңді бағындырды. Аспас сөзі! Ал Нұркен, саған жасыратын жұмбағымыз. Бітімі тұрқы, аумаған жылқы. Мәйкесі жолақ, айыбы солақ. Ал дайын болсаң, іске сәт. Ал бұл жануардың атауын әріптермен құрастыру керек. Олай болса, алға, Нұркен. Жауабы зебра. Ал енді осы жануардың атауын аспалы көпірдің қос қапталындағы әріптерден жылдам жинап алу керек. Уақыт сырғып өтіп жатыр. Тамаша тәсіл қолданып жатқан Нұркеннің аяқ алысы жаман емес, өзіне қажетті әріптерді жинап жатыр. Ал енді қай әріп қажет екен? Соны көзі шалып қалған тәрізді, енді сол әріпті алған бойда бұл кезеңді бағындыруға болады. Бәрекелді! Ал енді мұқият болу керек. Бір әріпі түсіп кеткен тәрізді, оны жерден көтеру керек. Үркен! Бір әріпі түсіп қалды, қатып. Қолындағы бір әріпі түсіп қалды. Жылдам енді ал. Бол. Жанкерлер бір деммен үнсіз тамашылап тұрған бұл кезеңді бағындырды. Жарайсың, Нұркен. Зебра. Саған қояр жұмбағым. Төрінде тұр нұр көзі. Жердің биік күмбезі. Дайын болсаң, сәттілік. Және бұл жұмбақтың жауабын Нұрия өте жақсы біледі. Достар, жауабы аспан.
дереу аспан сөзін құрастыру үшін аспалы көпірдің қос қапталындағы әріптерді жинап, тепе-теңдік сақтау үшін тамаша тәсіл қолданып, Нүрия, бұл кезеңді аяқтайтынына сенімдіміз және өте жақсы нәтижеге қол жеткізерде сөзсіз. Бәрекелді, енді жүгіріп өту керек. Мұқият бол. Тамаша. Енді жерге түсіп қалған әріпті алу керек. Бір әріпті жерге түсіп ал. Жүгір. Қажет сәтте жанкерлердің қолдауы көмекке келді. Керемет нәтиже. Жарайсың, Нүрия аспалы көпірді бағындырды. Жұмбақтың жауабын тапты. Аспан сөзі, иә, тамаша! Бес кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Нүрияда 4 минут 30 секунд, Аянда 4 минут 42 секунд, Нүркенде 9 минут 34 секунд. Алтыншы кезең айналы бөлме. Ойыншы айналы бөлмеге кіріп, бір минут ішінде қабырғаға жабыстырылған магнитті бөлшек бейнелерден сурет құрастыру керек. Үлгермеген жағдайда ол төмен құлайды. Зеректік сыңғалынатын айналы бөлмеге де келіп жетті. Қатысушыларымыздың аяқ алысы жаман емес. Бұл сыннан қалай өтеді екен? Бәріміз бірге тамашалайық. Уақыт нәтижесінде Аян мен Нүрияның көрсеткіштері бір-біріне өте жақын. Ал енді айналы бөлмедегі жұмбақтың жауабын табу үшін бір минутта тапқырлық таныту керек. Мұқият, мән беріп, дұрыс жапсыру керек. Енді санаулы сәттерден кейін айналы бөлменің едені жартылай ашылады. Еш қобалжымастан жарыс жолын жалғастырып жатқан Аян, өте тәжірибелі қатысушылардың бірі, шатырманның батыр балақай бейнеленген сүреттің нобайын шығарды. Әлі де көптеген бөлшек бар. Оларды дұрыс орналастыру үшін жылдамдықты арттыру керек. Себебі 5 секунд уақыт қалды. Ал Аян келесі кезеңде жақсы нәтижеге қол жеткізетініне сенімдіміз. Ештен кетпейді, Аян. Бұл сыннан кеткен есеңді асауды үйретуден қайтарсаң болады. Ақтық сында сүрінуге болмайды. Дегенмен бұл сайыс. Айналы бөлмеде бақ сынайтын келесі сайыскеріміз Нүркен. Нүркенге сәттілік тілейміз. Шытырманның жеңімпазы атанып, басты бәйгеге қол жеткізу үшін қалған екі кезеңде ең үздік нәтижеге қол жеткізу керек. Олай болса, берілген бір минуттың ішінде айналы бөлмедегі сурет жұмбақтың жауабын табу керек. Ал енді қалған қиындыларды қатар қиюластыру үшін жылдамдықты арттыру керек. Себебі айналы бөлменің едені жартылай ашылды. Уақыт сырғып өтіп жатыр. Сүреттің бір бөлшегін толық құрастырғанмен төменгі тұсын әлі дұрыс тапқан жоқ. Уақыт аяқталуға жақын. Келесі кезеңде Нүркенге сәттілік тілейміз. Нүркен, ештең етпейді, жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тияқ болмайды. Ақтық сайыста ұлдармен бірге сынға түсіп жатқан Нүрия бұл кезеңде қандай өнер көрсетеді екен? Бәріміз бірге тамашалайық, қолдау көрсетейік. Жарыс өте тартысты өтіп жатыр. Жеңімпазды анықтау үшін осы айналы бөлмедегі сурет жұмбақтың жауабын кім табар екен? Байқап көрейік, Аян мен Нүркен бір минут уақыт аралығында бұл жұмбақты құрастыра алған жоқ. Ал Нүрия өз кезегінде барлық бөлшекті дұрыс орналастырып, айналы бөлмеде үздік нәтижеге қол жеткізуі мүмкін. Енді жылдам өнер көрсету керек. Өзге бөлшектерді қай тұсқа жапсыруға жетекенін жақсы білет. Алайда уақыт жетпеуі мүмкін. Сол үшін жылдамдықты арттыру керек. Ал біз Нүрияға соңғы кезеңде сәттілік тілейміз. Ақтық сында сайысып жатқан үш сайыскерімізге де айналы бөлме кезеңі қиын соғып жатқан сияқты. Дегенмен ештең етпейді, есені әлі асауды үйретуден қайтаруға болады. Сәттілік! Жетінші кезең асауды үйрету. Ойыншы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі.
Алғашқы сайыскеріміз Аян. Аян, сәттілік серігің болсын. Тақымың мықты болсын. Кеттік. Кіл жүйріктен шын жүйрікті анықтайтын нағыз бәйге шытырманның соңғы кезеңі, яғни асауды үйрету бөлімінде қатысушылар жаңа сынға тап болды. Қолындағы қос тобын құлатып алмай, тепе-теңдікті сақтап, арғымақтың асауғылықтарына төтеп беру керек. Жарыс жолында Аян аяқ алысы жаман емес. Ол бұл кезеңде жақсы нәтижеге қол жеткізуге жақын. Және 30 секундтан астам уақыт өнер көрсетті. Бәрекелді. Ай, өкінішке орай, Аян. Асаудың үстінен құлап қалып, несін кетпейді. Доптарды түсіріп алсаң, уақытың аяқталады. Абай бол. Алдағы айналымда Нүркен өзінің нағыз шабандоз екенін дәлелдеген, ал енді қолындағы қос топпен осы арғымақтың асауғылықтарына төтеп беру үшін шабандоздың қандай тәсілін қолданар екен байқап көрейік. Арғымақта шу деген пәрменді естіген сәтте шыр айналып шаба жөнелді. Бұл кезеңнің деңгейі сарғылт түске ауысты. Олай болса, тұлпар да өзінің асауғылықтарын үдететін болады. Міне, қолындағы қос топты құлатып алмау үшін тепе-теңдікті сақтап отырған Нүркен жақсы нәтижеге қол жеткізуге жақын 1 минуттан астам уақыт өнер көрсетті. Бәрекелді. Басында дулыға, денесінде сауыт және тақымында тұлпар бар батыр болмысын бейнелеп отқан Нүркен жарыс жолында жеңімпаз атануға жақын. Бәрекелді. 4 минуттай уақыт өнер көрсету расында да ерлікті талап етеді. Өзінің нағыз шабандоз екенін дәлелдеген Нүркен жеңімпаз атануға жақын. Тағы да 1 минут уақыт өнер көрсетер ме екен? Байқап көрейік. Өкінішке орай, Нүркен құлап қалды. Жарайсың, жарайсың. Шытырманның соңғы сайысы, соңғы сайыскері асау дүйрету және Нүрия. Нүрия, соңғы сайыс болғандықтан барыңды сал, аянып қалма. Кетті! Жеңімпазды анықтау үшін шытырманның соңғы кезеңі асауды үйрету бөлімінде аяқталуға жақын. Ол үшін Нүрия өте тамаша өнер көрсету керек. Сондай-ақ шытырман бағдарламасы көптеген қатысушылардың шеберлігін шыңдап, тұғыр биігіне шығарды. Және жеңіс рухын бойларына сіңірген барлық қатысушылар алдағы жарыс жолында да үздіктер көшін бастайтыны сөзсіз. Сондай-ақ болашақ чемпиондар шытырман бағдарламасында өнер көрсетті. Ал енді желмен жарысқан арғымақтың асауғылықтарына төтеп беріп қолындағы қос топты құлатпай, Нүрия жеңімпаз атану үшін тұлпардың үстінен құлап түспеу керек. Уақыт нәтижесі өте жақсы. 2 минуттан астам уақыт өнер көрсеткен Нүрия жеңімпаз атануға жақын. Бұл кезеңнің деңгейі қызыл түсте. Арғымақ өзінің асау қылықтарын үдете түсуде. Міне, тұмсығымен көк түре бойқастаған тұлпардың үстінен құлап қалмай өнер көрсетіп жатқан Нүрия жарыс жеңімпаз атануға жақын. Уақыт нәтижесі де өте жақсы. Нүрия! Өкінішке орай, Нүрия құлап қалды. Құрметті көрермендер, құрметті достар, бүгін бәріміз асыға күткен айтулы күн. Спорттық интеллектуалдық шытырман бағдарламасы өз мәресіне жетті. Дәл қазір біз 126 қатысушының арасынан оза шапқан нағыз мықтыны анықтаймыз. Я Талғар, барлығымызда шытырман бағдарламасының 3-ші маусым жеңімпазының есімдерін тағатсыздана күтудеміз. Алғашқы құттықтау сөз кезегі халықаралық деңгейдегі спорт шебері көркем гимнастикадан 2015 жылғы Азия чемпионатының қола жүлдегері 2017 жылғы Азия чемпионы Жұматаева Селинаға беріледі. Балалар, сендер үшін қоныштымын тек қала алға. Келесі құттықтау сөз кезегі сүйікті арнамыздың директоры Жанар Шамел ханымға беріледі.
Құрметті балалар, қуаныштарың, жеңістерің құтты болсын. Спорт денсаулық кепілі екенін білесіздер. Шытырман сіздерді шыдамдылыққа, шапшаңдыққа, сабырлыққа үйреткеніне сенімдімін. Әрқашан осы беттеріңізден таймаңыздар, әрқашан алға. Құрметті қонақтар, жылы сөздеріңізге, ыстық лебіздеріңізге мыңда бір алғыс. Біздің қатысушыларымыз өздеріңіз сияқты халқының қалаулы азаматтары, азаматшалары болсын дейміз. Олай болса, көп көттірмей марапаттау рәсімін бастайық. Сонымен бағдарламаның ақтық сынына жетіп, өзінің тапқырлығын, шапшандығын көрсетіп, үшінші орынға ие болған қатысушымыз Мәдікен Нүркенді құттықтаймыз. Нүркенің уақыт көрсеткіші 5 минут 52 секунд. Марапаттау үшін халықаралық деңгейдегі спорт шебері Тұматаева Селинаны ортаға шақырамыз. Үшінші орын жүлдегері Нұркенге Шытырман бағдарламасының атынан велосипед сыйға тартылады. Құтты болсын. Ал екінші орынды иеленген Жөкен Аян. Аянның уақыт көрсеткіші 5 минут 7 секунд. Жарайсың. Екінші орынға ие болған Аянға велосипед сыйға тартылады. Бағдарламамыздың бас жүлдегерінің есімі Сүлеймен Нұрия. Нұрия 82 ойынның мәресіне жетіп, 126 қатысушыны басып озып, жеңімпаз атанды Нұрия. Шын жүректен құттықтаймыз. Нұрияның уақыт көрсеткіші 2 минут 59 секунд. Марапаттау үшін ортаға Балапан арнасының директоры Жанар Шамелханды шақырамыз. Жарайсың, Нұрия. Ертегілер қалашығы Диснейлендке жолдама ұттың. Құттықтаймыз. Осымен Шытырман бағдарламасының үшінші маусымы аяқталды. Достар, келесі кездескенше. Шытырманның қызығын көрсеңіздер.